Біздің үйдің жігіттері тамақты жақсы ішу керек. Охо! Не деген иіс мынау? Көзді жарады. Мұрынды жарады шығар мүмкін. Мұрынды да, құлақты да жарады. Е, аштан қалың келмесе, өтірік мақтай берсе. Не тамағымды өтірік мақтамасаң, тамақ бермей қойды деп ойлайсың ба? Кім өтірік мақтап жатқан? Сен? Мен? Не болды, неге тамақ жемей отырсың? Той отырмын, жей беріңіздер. Той отырсаң, немен неге дастарханның басына келіп алдың? Қанат, ұрыспа балаға. Жоқ, енді шынымен ғой. Мынау ше, күні ойы бір түрлі болды. Не болды, тыныштық па? Иә, бәрі дұрыс. Мен... Отыр! Тамақ жемей ешқайда бармайсың. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Біз арнайы тексеру бөлімшесінен келіп тұрмыз. Үйдің иесісіз бе? Жоқ, не болды? Біздің бөлімше арнайы заңсыз әрі құйтырқы мәселелермен айналысады. Құйтырқы? Құйтырқы, құйтырқы. Кіруге бола ма? Иә, кіріңіздер. Есіміңіз кім? Қанатбек. Қанатбек? Қуаныштым. Мына екі кісі кім боп келеді сізге? Бұл кісілер ешкім емес. Жай ғана менің пәтерімді жалға алып отырған. Жан жайсаң, жақсы кісілер. Ондай өз бар. Түсінікті. Қанатбек мырза, бұл кісілер осы пәтерде заңда тіркеуде бар ма? Өкінішке қарай жоқ. Жәмет мырза? Қазақстан Республикасының заңдамасына сәйкес бір үйде тіркеуде тұрған адам ғана өмір сүре алады. Яғни Қанатбек мырза сіз ғана. Өкінішке қарай, ал екі мына кісіні уақытша қамауға аламыз бір ай. Алайда сіздердің түрлеріңізге қарасам бұл заңмен таныс емес сияқтысыздар, сондықтан бірінші ретке ескерту бере аламыз. Рахмет. Жоқ, не қылған заң ол? Түк түсінсем көзім шықсын. Кешіріңіз. Заңды білмеу сізді жауапкершіліктен босатпайды, сондықтан... Құжаттарыңыз тағы да бір рет көрсетіңізші, мен жаңа көріп үлгермей қалдым. Біз негізі танымайтын кісілерге құжаттарымызды көрсете бермейміз. Бірақ сізге көрсете салайын. Өй, дұрыстап көрсетсеңізші. Қоймайды екен сізді, жарайды. Сіз дейді? Сіз қашаннан бері ондай жұмыстармен айналысатын болған? Айналысады, айналысады. Қала мәслихатының қаулысы бойынша 22-ші бабының 3-ші тармағына сәйкес 2017 жылдың күз айларынан бері осындай құйтырқы мәселелерімен айналысамыз. Құйтырқы? Құйтырқы, құйтырқы. Сіздерге енді бұл пәтерде тұруға рұқсат жоқ. Қанатбек мырза, біз ертең келеміз. Егер де осы кісілерді үйден анықтайтын болсақ, біз қамауға алуға мәжбүрміз. Түсінікті ғой? Түсіндік, түсінікті ғой. Аха. Сондықтан кешіресіздер, сау болыңыздар. Кешіріңіздер. Жүріңіздер, сіздер шығарып салайын. Енді не істейміз, Гүлмерес? Білмеймін. Мұна бір бәле болды ғой, ә?